Бәріңе сәлем, достар! Сендер мен қазақ бала. Достар, мен сендерге 1.1.5 версияда Майнкрафт болса, достар, мен сендерге құпия сөздерді айтатын боламын. Пример, үшеу ма, бесеу ма, сондай айтатын боламын. Ең бірінші играть басамыз. Новый мир ашамыз. Достар, ең бірінші өздеріңіз білесіздер не деп қойсаңыздар, МК басады. МК деп және ключ генерация үлкен әріптермен финал деп жазасыздар. Және играть басасыздар. Кішкене күте тұрамыз. Кіргенге дейін. Не, достар, не ашылып жатыр. Кірілейін деп жатыр. Не, достар, шыққанда. Мен выживаниеда тұр екен ғой. Достар, өйстіп шыққанда творческий қойып жүргейін. Выживаниеда тұр екен. Достар, сендер творческий істейсіздер. Достар, осы үйге кіргенде мына үйде 2 алмаз, бір шлем, бір кирка, бір 2 алма бар, достар. 2 алма бар. Басымызға киіп аламыз. Және де, достар, бізде ана жерде пирамида бар. Достар, пирамида бар ана жерде. Творческий қоймайды оны. Достар, мына жерге өйстіп өйстіп барамыз, барамыз. Не істейміз, достар, мына жерден тіке жүрсеңдер, достар, деревня, тағы деревня шығады. Жақын жерде, достар, менікі просто выживанияда тұр. Выживанияда ол жақта кішкене алыстау болады, бару қиындау болады. Ал екінші құпия сөзге кеттік. Достар, мен енді тағы бір мир ашайын деп жатырмын. Құпия сөзге. Оны так просто мұлай деп, тағы мұлай деп қоя салайын. Және де, достар, бізге осы жерге ми деп жазамыз. Ми деп жазамыз. Бұл сектор деньги қоя салайық. Творческий, достар, мирный қоя салайық. Играть басамыз. Күтеміз, күтеміз. Достар, кірілсін. Достар, кірілгенде осы деревня шығады, достар. Достар, осы деревня шығады. Және де осы деревняда құпия сөз бар. Құпия сөз деп бұл құпия жер бар, достар. Ол үшін бізге судың астына кіру керек. Достар, судың астына кіру керек. Судың асты, достар, мына жерден былай істеңдер. Осында, достар, осы дракон қаратын портал шығады. Дракон қаратын портал шығады, достар. Қолымызға меч алып алайық. Достар, қолымызға қылыш алып, достар, мына жерге осылай жүре, достар. Мына жақта заттар көп. Мына жақта, достар, деревнялар көп. Ал, достар, мына жақтан қайтып шығатын болсақ, бізде қазір күте тұрыңдар. Біз, достар, мына жерден, достар, осындай жерде құпия үй салуға болады. Құпия үй салуға болады, достар. Ол үшін бізге мына жерде бір жерде сындырасыңдар. Потом сындырғаннан кейін мына жерге компьютерлер болса, компьютермен жатып күте аласыздар, достар. Мына жерге сындырып та сындырып күтеміз. Өйстеміз, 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 өйстеміз. Ал өйткеннен кейін, достар, мына жерде сандық, сандық қойсақ, сандық қоясыздар. И потом, достар, достар, өстіп керек. Шығамыз. Достар, астыға құпия жер салуға болады. Ешкім байқамайды. Ал екінші жер, достар, бізде бұл, достар, осы кішкене жоғарыларда, достар. Кішкене аспанда, достар, екінші. Екінші аспанда бізде, достар. Жоғарыда, достар. Жоғарыда бүйтіп жүреміз. Қысқы биомды қараймыз. Қысқы биом болу керек. Мен, достар, қысқы биомға биом бар. Сол қысқы биомға барамыз, достар. Биомда, достар, сендерге көрсететін боламын. Достар, мына жаңағы мир. Кішкене қарай жүреміз. Бір жерде негізі бір үй болу керек, достар. Мыстан кемпірдің үйі болады, достар. Қайда кетті мыстан? Достар, ол қардан салынған, қатты білінбейді. Так, қарайық, қарайық. Қарайық, достар. Мына жақта қысқы биом. Не, достар, мына жерде деревня шыққан жоқ, деревня бар екен, достар, мына жерде. Тағы бізде тағы бір деревня. Деревня, достар, мына достар, тағы деревня шығады осы жобада. Деревня бар. Достар, деревня болған соң сондай. Ал, достар, мына жақта негізі мыстан үйі болу керек. Достар, өздеріңіз тауып аласыздар. Құпия сөзге кеттік. Достар, міне енді үшіншісіне кеттік. 1, 2, 3, 4 деп жазамыз. Және де ключ генерацияға. Так, 999 деп жазамыз. Және играть басып кіреміз. Тасташы. Достар, мирға кіргенде осындай деревня шығады. Осы деревня, осы үйге кіретін болсақ, осы үйге кіретін болсақ, осы үйге кіретін болсақ, золото болады. Достар, сендермен бірге болған мен, Қазақ арнасы.